Алматы облысында бір мезетте 340 мыңнан аса оқушы ағаш тұқымын екті. Таза Қазақстан экологиялық акция аясында өткен жасыл аймақ апталығына 80-нен аса мектептің өрендері қатысты. Еңбекші Қазақ ауданының оқушылары өз ағашыңды өсір акциясы шеңберінде шырша ағашының дәндерін екті. Осылайша мемлекет басшысының орман алқаптарында 2 миллиард, елді мекендерде 15 миллион ағаш отырғызу туралы тапсырмасына өз үлестерін қосты. Жасыл экономика біздің болашаққа өте үлкен үлесін қосады. Себебі бізден өсіп келатқан кішкентай інілеріміз бізге қарап үлгі алу керек. Негізі бұл Таза Қазақстан деген осындай акция өте жақсы қарсылған. Өйткені біз әр көшелерге, әр қалаларға көбірек ағаш ексек, адамдар біздің денсаулығы көбірек болады. Және біздің жас адамдар оған қаттырақ қызығады. Сосын кейін өзінің өскен кезде осылай осыны жалғастырып жалғастырып кете береді.